көктем шыға көпшілігімізде дәрумен тапшылығы байқалып, жемістермен көгіністерді көптеп ала бастаймыз. Алайда ұзақ қыстан қалған өнімдер өз қасиетін осы уақытта жоғалтып жатады. Сонда да болмасын, жаңасы пісіп жеткенше талғажау етуге тура келеді. Армысыздар, эфирде тұтынушы таңдау бағдарламасы. Хабарымыздың бүгінгі санын. Бойындағы дәрумендерін мейлінше ұзақ сақтап, жоғалтпайтын, әрі емдік қасиеті зор 40 қабатқа арнамақшымыз. Қырыққабат, бұл құпиясын біз біле бермейтін құнды көгөніс. Бұрын адамдар оның жапырақтарын дене қызуын басуға және дезинфекциялық құрал ретінде пайдаланған. Ал қазір дәрігерлер жүкті әйелдермен жас сәбилерге қырыққабатты көбірек жеуге кеңес береді. Кейде үлкен ер кісілерге керісінше оны тұтынуға тыйым салып жатады. Неліктен? Қырыққабаттың қасиетін осыдан бірнеше ғасыр бұрын Пифагордың өзі зерттеп, бұл адамға әркез сергектікпен көтерінкі көңілкей сыйлап, рухын шаттандыратын көгіністеген тұжырым жасаған. Алайда бұрындары жоғары бағаланған қырыққабаттың соңғы уақытта сапасы төмендеп кетті. Тұтынушылар бұл өнімді сатып аларда да сезіктене қарайтын болды. Капусталардың арасында бар ғой, кейбіреулерінің селитралар тұрады. Селитралар бар ғой, сіңбей тұрады денесіне. Осы мына капустаның арасын ашып қарасаңыз, сосын анау нелерінің жапырақтарының нелеріндегі сабақтары толық боп жаратала жаңағы ағаш боп тұрады. Капусталардың да түрлері өзгеріп бара жатыр. Ал қоғамдық денсаулық сақтау комитетінің мамандары биылғы жылдың бар болғаны 2 айында 1,5 мың тонна азық түлікті сатылымнан алып тастады. Олар 10 мыңнан астам өнімнен сынама алып, 1800-ден астамының талапқа сәйкес келмейтінін анықтаған. Соның 8,5%-ын көгөністермен жемістер құраған. Елімізде сатып жатқан қырыққабаттар барлық көкөніс жемістер сияқты, соның ішінде барлық тағамдар сияқты Евразиялық экономикалық одақтың техникалық регламенттер талаптарына сай тексеріледі. Ал мына қырыққабат Қытайда өсірілген. Жоқ, өсірілген емес, дәлірек айтқанда өндірілген. Я, түрлі бояулар мен химиялық қоспалардың арқасында жасанды түрде жасалған қырыққабат. Суға бірнеше тамшы сұйықтықты құйып, қолдың ептілігімен 1 минутта 40 қабат дайындап шығаруда. Осынан кейін дүние жүзілік денсаулық сақтау ұйымының адамзат баласында кездесетін аурулардың 60%-ы сапасы нашар, қауіпті астан деген мәлімдемесі еріксіз еске оралады. Білмеймін, Қытай десек өзі зәреміз жоқ. Халықтың қорқатынындай бар, себебі Қытайдың қолдан жасалған 40 қабаты табиғи өнімнен аумайды, тіпті ажырату қиын. Ал ол шегара асып, біздің елде де тасымалданып жатқан жоқ па? Жасанды өнімнің базарларда жаппай сатылып жатпасына кепіл бар ма? Қазақстан мемлекеті аумағында ондай жасанды түрде жасалынған 40 қабат өнімі анықталған жоқ. Ал Қазақстанда 40 қабат өсіру ісі қалай дамып жатыр? Ішкі нарықты толық қамтамасыз етіп отырмыз ба? Дихандарға мемлекет қандай қолдау жасап отыр? Салаға қатысты сұрақ көп. Бұл сауалдардың жауабын білу үшін біз Ауыл шаруашылығы министрлігінің өкілін сөзге тарттық. Қазақстанда 40 қабаттың қандай түрлері өсіріледі және ол бәсекеге қаншалықты қабілетті? Елімізде 40 қабаттың 7 түрі мемлекеттік реестрға енгізілген. Оның ішінде өсіріледі деп айтатын жаңағы ауызекі тілмен айтқанда белокочанная капуста, пекин капустасы, краснокочанная капуста, былайша айтқанда брокколи, түсті капусталар және қытай капустасы. Осы түрлер Қазақстанда өсіріледі. Олар басекеге әрине қабілетті, өйткені ол табиғи өнім, өзіміздің елімізде, өзіміздің топырақта өсіріліп отыр. Тыңайтқыштар қосылады, бірақ нормада қосылады, я. Былай қытайлық капустамен салыстырған кезде біздің капуста әлде қайда басекеге қабілетті және табиғи болып табылады. 2018 жылғы статистикалық мәліметтерге сүйенсек, елімізде 546 мың тонна 40 қабат өндірілген. Ол шамамен бір адамға 24 килограмм болған кезде
Біз өзімізді 123%-ға қамтамасыз етіп отырмыз 40 қабаттармен. Соңғы уақытта 40 қабаттың экзотикалық түрлері елімізге көптеп тасымалдануда. Дәл сол сорттарды біздің елде өсіруге мүмкіндік бар ма? Қазіргі ғана айтып отырған брокколи мен түсті капусталар 40 қабаттар. Осы экзотикалық түрге жатады. Бұл түрлерді Қазақстанның бір көп жерінде емес, біршама жерінде өсірілуде бар. Бұл салада дихандарға мемлекет тарапынан қандай қолдау көрсетіліп отыр? Бұл салада дихандарға жаңағы ауыл шаруашылық министрлігінен берілетін базалық субсидияларға алу мүмкіндіктері бар. Бұл кісілер гербицидтерге, минералды тыңайтқыштарға және суару құрылғыларына өтінім беріп субсидия ала алады. 40 қабатты жылы жайларда өсірушілерге қандай да бір жеңілдіктер қарастырылған ба? Жеңілдік деп айтатын болсақ, 40 қабат өсіремін деп, болмаса басқа жеміс көкөністің басқа түрлерін өсіремін деп жылжай саламын дейтін кісілерге инвестициялық салымдардың 25% мемлекет есебінен өтеледі. Ал қазақ жеміс көкөніс шаруашылығы ғылыми зерттеу институтының мамандары болса, салада қордыланған мәселелердің көп екенін айтады. Тіпті 40 қабаттың жаңа түрлерін жерсіндіруге мүмкіндік жоқ деп отыр. Соның салдарынан сырттан келетін өнімдерге амал жоқ тәуелдіміз. Қазіргі таңда біздің ғылыми зерттеу институтында осы сияқты 40 қабаттың түрлерін зерттеу мүмкін болмай отыр, өйткені мамандардың жетіспеушілігі және мемлекеттен қаражаттың бөлінуі қазір осы сала бойынша болмай отыр. Бұл Түркістан облысының диқандары. Осыдан 2 ай бұрын 40 қабаттың тұқымын сеуіп тастаған олар қазір өнім жинай бастады. 40 қабаттың негізінен ақбас түрін өсіреді және мұның өте табысты бизнес екенін айтады. Біз қаз екі сорт егіп отырық. Біреуі Мирор, екінші Кевин дейтін. Мирор дейтін бейл артер шығып отқан жаңа сорт бұл. Екінші Кевин дейтін өз диқандарын бәрі біледі оны. Егі батырқы жылда. Жақсы өнім берет бұлар, тез жетіледі, 50-55 күнде жетіледі. Қабілетті отқан екен, әртер жан жақтан Ресейден ге батыр мысалы. Ресейден ге батыр, Ресейге жібереміз, артып жібереміз. Бүгін келді мысалы, артып жібері батырым капустамды. Бүгін 30 тоннан бер жіберемін. Гектарына 25-30 тоннан береді гектарына. Дегенмен, диқандар тезірек өнім алып, оны саудаға шығару үшін тыңайтқыштар мен пестицидтерді барынша көп пайдаланатынын жасырмайды. Себебі, ұтымды сәтті пайдаланып қалу керек. Халықтың өткен жылғы өнімдерден көрі, жаңасына жаппай бас салатынын білетін олар, осы уақытта пайдаға кенелуді алдын ала жоспарлап, ерте қам жасайды. Дәрі-дәрмектер бар өзінің сатылатын, силитра береміз, басқа құрт-құмысқа дәрілі шашамыз, сонда нәрселер бар оны. Уақытлы-уақытлы қолға алмасақ, ол өз алмай қалатын жемдеріңді, сонда нәрсе. Әр қалай болмаса, әр нәрсе уақытысымен мысалы да, сондай. 20-25 күннен кейін, 20 күннен кейін, 30 күннен кейін мысалы бере бересің сондай. Силитрадан басқа да Нурел дейтін не бар, дәрі бар, солар шашамыз құрт-құмырсқаға. Негізі біздің жауы тек құрт пен шымын-шіркей, басқа жауы жоқ оның. Алматы іргесінде орналасқан Қазақ жеміс көкөніс шаруашылығы ғылыми зерттеу институты да дәл осылай 40 қабат түрлерін пестицидтердің арқасында аман алып қалады екен. Ол пестицидтер мысалы B58 пестициді ақ көбелектерге қарсы және кеңінен таралған каратэ, конфидор, актейлік сияқты пестицидтерді қолданамыз. Түтікті бактериоз, фузариоз сияқты аурулар қазір кеңінен таралған фузариоз ауруы әсіресе оны растады көшет кезінде ол онша бізге білінбейді. Кейін оны ашық танапқа отырғызған кезде бүкіл ол бактерия болып есептеледі. Бүкіл отырылған көшет кейін келе ол барлығы солып қалуы мүмкін. Алайда зиянкестерді улауға арналған пестицидтердің адам өміріне де үлкен қауіп төндіретінін ұмытпаған жөн. Әсіресе мерзімінен тыс жасанды түрде жылдам жетілдірілген жемістер мен көкөністердегі химикаттар ағзада қордаланып түрлі ауруларды қоздыруы мүмкін. Атап айтқанда, ас қорыту жүйесі мен жүйке жүйесінің дегенеративті ауруларын, дәлірек айтқанда, Альцгеймерге әкеп соқтырады дейді дәрігерлер. Ал балаларға әсер етсе, олар гиперактивті болуы мүмкін. Кей жағдайда пестицидтер аутизм тудырады деген тұжырымдарда жасалып жүр. Адам ағзасына түсіп, ол
бірінші өрт қанмен байланысқанда, пестицидтердің концентрациясы қанда жоғары болған кезде гемоглобиннің оттегін тасымалдау қабілеті төмендейді де, организмде оттек жетіспеушілік белгілері болуы мүмкін, улану белгілері болуы мүмкін. Улану белгілері болған кезде адам организмде жүрек айну, құсу, бас ауру, бас айлану, іш өту, іш құрылысындағы ауру, немесе жаңағы адамның асқорту жүйесінің өзінің ағзаларының ауруы болса, созылмалы аурулары, олардың өршуі байқалуы мүмкін. Әр адамда әртүрлі улану белгілері болуы мүмкін. Егер көп мөлшерді тұтынатын болсақ, және басқа да аллергиялық жағдайға алып келуі мүмкін сол капустадан. Сондықтан бұны біз көбінесе бұл жаңағы айтып отырған капустамызды өңдеу тек қайнату жолымен ғана, мысалы үшін гүлді капустаны біз қайнату жолыменен, е болмаса жаңағы сұйық сорпаларға қосу арқылы көбірек тұтынамыз, көбірек салат түрінде тұтынамыз. Салаттың өзінде өңделмейді деген сөз. Сондықтан бұны өңдеген кезде тыңайтқыштардан тазартып алғанымыз дұрыс. Жасыратыны жоқ, диқандар тыңайтқыш қолданбаса, пестицид пен егістігін қорғамаса, шаш етектен шығынға батары сөзсіз. Сондықтан осындай қадамға баруға мәжбүр. Ол үшін бізде қазір бұрыннан келе жатқан препарат ТМТ-ден қолданамыз. Мысалға 40 қабатты 6-8 килограмм тоннасына біздер дәрілеп аламыз сол есеппен. Сонда ол жаңағы 40 қабат кейін осы фузариоз, жаңағы түтікті бактериоз сияқты ауруларға төзімді болып келеді. Бұрындары 40 қабаттың тек ақбас түрін тұтынатын едік. Өзімізде өсіріліп, бапталғандықтан қол жетімді болатын. Қазірде солай, бағасы басқаларына қарағанда арзан. Бірақ соңғы уақытта 40 қабат та түрленді. Брокколи, пекин, айсберг. Әйтеуір айта берсек, сан алуан түрі бар. Бірақ олар негізінен сырттан тасымалданады. Және олар жыл 12 ай сатылымнан түспейді. Алайда олардың қандай жағдайда, қалай бапталып, қалай өсірілгенін, қаншалықты экологиялық таза екенін білмейміз. Ал ұзақ жолға қалай шыдас береді? Тауарлық түр сипатын жоғалтпас үшін өндірушілер оны қалай сақтайды? Қандай айла амалдар қолданады? Ол жағда белгісіз. Сонымен бірге шетелден бізге келіп жатқан қазіргі гүлді капуста дейміз, және Қытай капустасы дейміз, капустаның өте түрі көп, 40 қабаттың түрі көп. Бұл 40 қабаттың түрлерінің қайсы түрі болмасын, олардың сақталу мерзіміне көбірек көңіл бөлгеніміз үшін құрамдас бөлігіне қарағанда. Мысалы үшін ол өнімдерді пока қазір транспортировка жасап алып келемін дегенше, ұзақ жолдан алып келемін дегенше, оларды арнайы өңделген қағаздарменен, орамалармен, қаптауларменен оралған болады. Сондықтан бұның сыртындағы өңделген әртүрлі синтетикалық болады ма, пестицидтер болады ма, сақтауға қосылған тағамдық үстемелерге байланысты кері әсерін тигізуі мүмкін біздің организмімізге. Дегенмен бүгінде өнімдердің қауіптілігіне ден қойып жатқандар некен саяқ. Тіпті олардың қай елдерден тасымалданып жатқанын да сұрамаймыз. Бастысы, дастархан нажарын ашат деген желеумен арагідік алып тұратынымыз рас. Күнделіктіге қарапайым жай Қазақстан капустасын қолданамыз. Бай, бір сөзбен айтқанда. Цветной капусталарды енді анда-санда бағасы қолжетімді емес. Пекинская цветная это салатқа барады. Ну, күнделік алмаймыз, қонақтар келгенде аламыз, салатты істейміз. Ну, өздерімізге тоже иногда істейміз салат. Ал қоғамдық денсаулық сақтау комитетінің мамандары шетелдік өнімдердің кейде контрабандалық жолмен де тасымалданатын деректері болады деп отыр. Құжаты жоқ мұндай көкөністер көбіне жеңілдікпен арзан бағада жылдам сатылып кетеді. Ал оннан тұтынушылар уланып қалған жағдайда нақты сатушы мен өндірушіні табу қиынның қиыны. Өйткені базарлар тексерілмейді көбінесе. Базарларда мысалы жеке тұлғалар әр жерде тұрып, жаңағыда контрабандалық жолмен келген өнімдерді тез-тез аз күйінде сатып жерет. Ол кісілерге біз ешқандай тексеріс жүргізе алмаймыз. Өйткені ол тексеріс жүргізу кезінде бізге ешқандай төлқұжат бермейді. Оның тұрақты сату орны болмайды. Ол бір күн мына жерде тұрса, екінші күн ана жерде тұрады, солай жоқ болып кетеді. Оған ертең біз іс-шарада қолдана алмаймыз. Сондықтан базарларда олар сатылуы мүмкін.
Алайда сырттан келетін сапасыз өнімдерге тап болсаңыз, оны тұтынғанда өте мұқият болу қажет. Мамандардың мынадай кеңестерін ескере жүріңіздер. Сондықтан біз кеңес етер едік диетолог ретінде. Қазіргі дүкен сөрелерінен алынған жаңағы Қытайдан, басқа мемлекеттерден келіп жатқан қырыққабаттарды көбірек суық судың астына қойып, оны суық судың астында жарты сағат, бір сағат судың астында ұстап тұрған дұрыс деп санар едік. Себебі олардың өндіру үшін, оларды сондай деңгейде жетіп, бізге жетіп келу үшін көптеген пестицидтер болама, басқа тыңайтқыштар болама, қандай да бір өнімдер қолданылады. Қырыққабаттың ашытылған түріне қатысты да қорқыныш тудыратын жайттер бар. Ол үй жағдайында бапталып жасалса, ал өндірісте олай дайындауға мүмкіндік жоқ. Уақыт ақша. Сондықтан қырыққабатты өңдеу процесі жасанды түрде жылдамдатылып, оған түрлі консерванттар, атап айтқанда сарбинді және бензойлы қышқылдар қосылады. Салаттың бұл түрін үй жағдайында дайындауға қырыққабат, тұз, сәбіз ғана қосылса, ал дүкен сөрелеріндегі түрлеріне ондаған қоспа қосылады. Оны сыртқы заттаңбасынан да көруге болады. Ол аздай көбіне антисанитариялық жағдайда дайындалады. Базарларда қолдан жеке тұлғалармен сатылып тұрған ондай тұздалған қырыққабат өнімдерін қоғамдық денсаулық сақтау департаменті маманы ретінде оны ешқандай құжатсыз болғандықтан сатып алуға ұсыныс жасамаймыз. Өйткені ол қандай жағдайда, қандай технологиялық процесспен дайындалды, оны кім жасады, ол кісінің жаңағыдай медициналық кітапшасы бар ма, ол тексерістен өтті ме, ол кісі сау ма, сау емес пе, кір жағдайда ма, жеке бас тазалығын сақтамай, технологиялық жаңағыдай процесстер сақтамай, қандай жерде жасалынды, сол белгісі, сондықтан оны алуға ұсыныс жасамаймыз. Және де ол тағамдар қандай затта сақталды, қанша мерзім сақталды, оның сақталу мерзімі өтіп кеткен бе, қашан жасалғаны туралы дерек жоқ болғандықтан ондайды алуға болмайды деп есептейміз. Дегенмен бұл қырыққабаттың ашытылған түрінен толығымен бас тарту қажет деген сөз емес. Қазақ тағамтану академиясының мамандары оның өте пайдалы екенін айтады. Біз қыс айларында әсіресе көктем шыға, біз жаңағы ашытылған капустаны көбірек тұтынуымыз керек. Ол әсіресе жаңағы айтып отырғанымыз ақ ауданды қырыққабаттан жасалады. Бұл біздің өзіміздің жерімізде өндірілген өнімдерден алынады. Оның көбірек тұтынатын себебіміз онда аскорбин қышқылы көпті, организмге иммунитетті жоғарылатады және міне көктем айларында, қыс айларында тапшылық болған жағдайда, дәруменге тапшылық болған жағдайда ол біздің витамин С-ның қажетті мөлшерін қамтамасыз ете алады. Және әртүрлі жедел респираторлы вирусты инфекциямен ауырған кезде, тәбеттің төмендеген кезінде біз кеңес етеміз. Түрлі салаттар, тоқаштар, борщ, айта берсек, қырыққабат қосылып дайындалатын тағам түрлері өте көп. Ол қай халықтың болмасын, ас мәзіріне әбден сіңісіп кетті. Ертедегі адамдар оны емдік қасиеті зор өнім деп бағалаған екен. Себебі қырыққабат дәрумендерге, микроэлементтерге, табиғи қышқылдар мен жасындыққа бай. Атап айтқанда, қырыққабат құрамында А, Е, С, Б1, Б2, Б6, Б9 дәрумендері бар. Ол көмір суларға бай. Сондай ақ онда калий, кальций, күкірт, фосфор, хлор, молибден микроэлементтері бар. Мұнан бөлек онда ғажайып дәрумен, тартран қышқылымен өте сирек кездесетін метионин бар. Тартран қышқылы көмірсулардың майға айналуына бөгет жасаса, метионин түрлі эрозиялар мен шырышты қабықтардағы жаралардың жылдам жазылуына сеп болады екен. Дегенмен дәрігерлер қырыққабат тұтынғанда ескеруіміз қажет жайттер барын айтады. Атап айтқанда өсімдіктің бұл түрін подагра ауруына шалдыққан адамдарға жеуге болмайды. Ал егер қышқылдылығы жоғары, асқазан, ішек жолдарының аурулары болатын болса, ойық жара аурулары бар адамдарға бұл тағамдарды шектеу қойылады. Сонымен бірге бұның жаңағы организмге сіңімділігін жақсарта түсу үшін біз қыс айларында қырыққабатты қант қызылшасы менен әртүрлі салаттар арқылы балауса түрінде көбірек тұтынамыз. Бұл да организм үшін шектердің перистальтикасын жақсарту үшін өте жақсы ықпал жасайды.
Сонымен қатар, брокколиде дәрумендер мен микроэлементтерге бай, әсіресе оның құрамында С және К витамины мол. Яғни бұл дегеніміз оның пайдалылығын, әсіресе кальцийдің көп болуы мен сүттен кем түспейтін көрсетіп тұр. Мәселен, буға пісірілген 40 қабаттың 100 грамында 180 миллиграмм кальций бар екен, ал 100 миллилитр сүтте кальций 120 миллиграмм құрайды. Брокколиді, қызыл қауданды және ашытылған 40 қабатты әлем ғалымдары қатерлі ісік ауруының панацеясы деп бағалайды. Себебі финляндиялық мамандар зерттеу жүргізіп, егеу құйрықтарға қатерлі ісік клеткаларын салып, оларды бірнеше ай 40 қабаттың аталмыш түрімен азықтандырады. Нәтижесінде егеу құйрық ағзасындағы клеткалар өспеген. Қабаттағы дәрумендер картоп, лимон, қарақатқа қарағанда 5 есе көп екен. Сонымен қатар артық салмақ тастауда да көгөністің бұл түрі өте жақсы көмектеседі. Себебі оны қорытуға организм көп күш жұмсайды. 40 қабаттан дайындалған шырынды ұзақ ішсеңіз, асқазан жарасы емделеді және ол ағзадағы химикаттарды шығаруда таптырмас құрал. Ал брюссельдік 40 қабатта хлорофил көп. Ол ұйқы безі мен қалқанша безінің жұмысын реттейді. Хлорофил қатерлі ісікке қарсы құрал және иммунитетті көтереді. Ал 40 қабаттан ас әзірлегенде қандай жайттерді ескерген жөн және таңдағанда неге мән беруіміз керек? Оны біз елордалық мейрамханалардың бірінің аспазы Елдос Олжабаевтан сұрап білдік. 40 қабаттың біздің ас мәзіріміздегі орны ерекше, иә? Онсыз салат дайындау мүмкін емес секілді. Сіз оны қаншалықты жиі қолданасыз? Біз яғни аспаз болғасын мейрамханада жұмыс істейміз. Мейрамханада күніне бір 2 килодай қолданамыз. Күні сатып алушылардан тұтыныс сұраныс көп. Сұраныс көп болғасын күніне 2 килограммдай қолданамыз. 40 қабаттың брокколи және түрлі түсті деп аталатын түрлерінен салат дайындау бүгінде сәнге айналды, өзіңіз білесіз. Түрі де сүйкімді, дастарханың да ажарын ашады демекші, бірақ оны қолданғанда нені ескеруіміз керек және көрермендерге айтар кеңесіңіз бар ма? 40 қабаттармен жұмыс істегенде, яғни бірінші тазалығына қарау керек, кесу тәжірибесіне қарау керек. Мысалы, біздің 40 қабатта үстінен астына қарай, яғни кесу керек. Түрлі түсті 40 қабатта, яғни турап қабатта керек емес. Қатты керек емес, оны жай ортасынан бөлсе болады. Яғни 40 қабат, түрлі түсті 40 қабатты қуыруға да болады, яғни суға да пісіруге болады. Негізі көбінесе қазір мейрамханаларда брокколи мен жаңа түрлі түсті 40 қабаттарды көбінесе қуырып, яғни салатқа қосады, жеңіл тағам ретінде. 40 қабатты тек салаттарға ғана емес, жеңіл тағамдарға да қосамыз, иә? Біздің мысалы, яғни мынау 40 қабатымызды белокачанка дейміз, оны яғни қуыруға болмайды. Суға, буға асылынан мейрамханаларда пісіреді. Ал қуыруға болатыны жағын жаңа цветная капуста дейміз, түрлі түсті 40 қабат брокколиді, оны қуыруға болады. Қазір мейрамханаларда көбінесе сол қуырылып, сондай салат, жеңіл, теплый салат дейді, сондай ретінде беріледі. Пекин капустасын, айсберг капустасын, яғни шекеде қолданады салатқа заправкасымен. 40 қабаттың айсберг деген түріне де соңғы уақытта сұраныс артты. Қытай көгенісінің өзгелерден айырмашылығы неде? Және аспаз ретінде сіз қалай бағалар едіңіз? Яғни айсбергті жақсы бағалаймын, өйткені қазір сұраныс көп. Яғни қазір мейрамханаларда айсбергтің несімен көп жеңіл тамақ тағамдары бар. Мысалы жаңағы фастфуд ретінде бургерларға да қосады, яғни жеңіл айсберг ретінде. Салаттарға сұраныс көп. Цезар дейміз, Цезарға основной ингредиенті осы айсберг болып табылады. Ерекшелігі бұл, яғни белокачанка бізде қатты болады, а біз айсберг более жеңілдеу, яғни сапасы да жақсы, тез қолданылады, жеңіл, әр ыңғайлы. Бойындағы дәрумендерінің көптігінен 40 қабатты кей елдер көгөністің патшайымы деп атайды екен. Енді оны тек көптеп өсіріп, түрлендіріп, ас мәзіріміздегі үлесін әлде де арттырсақ дұрыс болар еді. Бұл салада тер төгіп жүрген отандық ғалымдар мен агрономдардың еңбегі келешекте жемісін берер деген үміттеміз. Себебі сырттан келетін өнімдердің сапасы әркез біз ойлағандай болмай жатады. Бастысы біз ескерттік, ал таңдау жасау әркімнің өз еншісінде.